Қастырайық. Мәжіліс депутаттарының сайлаушылармен кездесуі жалғасуда. Бүгін Гүлжан Қарағұсова мен Мәулен Әшімбаев елорда іргесіндегі әскери бөлімде болып сарбаздармен кездесу өткізді. Еркін форматтағы пікір алмасуда отан қорғаушылардың отбасы мен әлеуметтік ахуалы сөз болды. Бөлімше қызметкерлері депутаттарға өздерін толғандырған сұрақтарды қойып, жауап алса, халық қалаулылары қорғаныс саласында жасалып жатқан жұмыстар жайлы әңгімелеп берді. Минобороныға біз әр жылда көп ақша бөлінеміз. Қазіргі мен көрдім, қалай сол ақша жұмсайды, жақсы жұмсайды. Бірақ әр жерде тек қана бір мәселе, ол тұрғын үй, ол мектебі, сол сұрақтар болғанда мен айтым, келесі үш жылда қазір көп ақша бөлінеді тұрғын үй туралы мәселені шешуге.